Храпуновтың былықтары енді ақшыта әшкереленіп жатыр. Алматының экс-әкімі өзінің құдасы, БТА банктың бұрынғы башысы Мұхтар Әблязовпен бірігіп, тек Қазақстан емес, Американың ақшасында миллиондап жымқырған болуы мүмкін. Бұл туралы осы елдің ақпарат құралдары жарыса жазып жатыр. Алаяқтарға Дональд Трамптың экс-серіктестері көмектескен деген күдік бар. Қос құда жалған компаниялар арқылы Құрама Штаттағы мүліктерді иеленіп, тіпті азаматтық алуға әрекет жасапты. Алаяқ құдалардың құйтырқы әрекеттері жайында Нұргүл Нұрланқызы толығырақ. Өзіне қатысты 20 қылмыстық іс қозғалса да, Швейцарияда шалқып өмір сүріп жатқан Храпуновтың дәурені аяқталуға жақындаған сияқты. Бұл жолы ақштың беделді ақпарат құралдары арнайы зерттеу жүргізіп, экс-әкімнің былықтарын әшкерелеп жатыр. Ал қазір Калифорния штатында Храпуновтардың ісі қаралып жатқанын ескерсек, бұл олардың жағдайын біраз қиындатқалы тұр. Басылымның мәліметінше Виктор Храпунов пен Мұхтар Әблязовқа ақштың беделді кәсіпкерлері көмектесіпті. Мұның өтеуі ретінде қосқыда әлгі бизнесмендерге әлемнің өзге елдерінен ақшарлауға қол ұшын созған. Сол кәсіпкерлердің бірі президент Дональд Трамптың бұрынғы серіктесі Феликс Саттер депті мақала авторы. Трамптың бұрынғы серіктесі Феликс Саттер Храпунов пен оның отбасына көмектескені туралы ашық айтты. Ол түрлі компаниялар арқылы миллиондаған қаражатты ақштағы мүліктерге инвестициялауға қол ұшын созған. Сатып алынған мүліктердің арасында Трамп Соханың апартаменттері де бар. Ал Храпуновтың инвестицияларының көбі Әблязовтың Қазақстаннан жалған офшорлық компаниялар арқылы жымқырған қаражаты көрінеді. Бұл екеуі ақштағы алаяқтық әрекетін соңғы рет 2013 жылы іске асырған. Ол кезде Американың холдингтік компаниясынан 3,1 миллион доллардың апартаменттерін сатып алыпты. Әрине, келісімшартты өздеріне тиесілі жалған компаниялар арқылы жасаған. Тіпті сол жылы Саттер мен Храпуновтар отбасы ақша бөлісе алмай біраз жанжалдасып қалған деген дерек бар. 2013 жылы Саттер мен Храпуновтар Огайо штатындағы мүлікпен 43 миллион долларлық келісімшартты бөлісе алмай дауласып қалған. Бұған қоса Храпуновтар отбасының ақштағы қысқа мерзімді компанияға қыруар қаржы инвестициялағаны белгілі болды. Бұл арқылы олар отбасының кемі бір мүшесін Американың тұрақты тұрғын етуді көздеген. Қазір Виктор Храпунов отбасымен бірге Швейцарияда тұрып жатыр. Бұл ел халықаралық іздеуде жүрген отбасының қауіпсіздігіне кепілдік берген. Бұған қоса Украинада Швейцариядан экс-шенеуніктің ұлын қамауға алуды талап етуде. Олар Ильяс Храпуновты БТА банкімен байланысы бар заңгерлік компанияға хакерлік шабуыл жасаған деп айыптайды. Ал жаңа деректерге қарағанда атышулы отбасының Калифорниядағы соттан ақталып шығуына мүмкіндік жоқ сияқты. Нұргүл Нұрланқызы, Марат Мұхамеджанов, КТК, Алматы.